Батыс Қазақстан облысының Бөрлі ауданындағы Березов ауылы тұрғындарына жүргізілген медициналық тексеріс бойынша алдын ала шығарылған қорытынды мәлім болды. Қарашығанақ кен орнына таяу орналасқан халық күкірсутектің ауаға таралуынан зардап шеккен болатын. Қазіргі кезде белгілі болып отырған талдауға сүйенсек, тұрғындардың 50% қан айналым, ас қорыту, жүйке жүйелеріне зардап келгендігі анықталып отыр. Оның ішінде балалар да бар. Толығырақ тілші бейнематериалында. Березов ауылы тұрғындарына жүргізілген алғашқы медициналық тексерістен өткендердің 311 балалар болса, 28-ін жасөспірімдер құрайды. Жалпы ауылда 1357 адамнан қан талдаулары алынған. Нәтижесі бойынша барлық тұрғындардың электронды төлқұжаты жасалуда. Бүгінгі таңда Березовтағы 670 тұрғынның түрлі дертке ұшырағаны белгілі болып, 30%-нан тыныс мүшелерінің ауруы, 21%-нан қан айналым жүйесі ауруы, 13%-нан ас қорыту жүйесі, 5,4% пайызынан жүйке жүйесінің дерттері анықталып отыр. Бүгінгі таңда орында 8 маман жұмыс істеп жатыр. Олар республикалық деңгейдегі кардиология және ішкі аурулар, сонымен қатар педиатрия институтының мамандары. Қазіргі таңда Березовка ауылының тұрғындары 100% тексерілді. Тексеріс нәтижесінен кейін кейбір науқастар республикалық клиникаларға жіберіледі. Сондай-ақ облысқа республикадан балалар кардиологын, невролог, педиатр мамандарды шақырту қажеттігі туындап отыр. Ал қозғалған қылмыстық іс бойынша тергеу комитеті тексеріс жұмыстарын жалғастыру үстінде. Бөрлі ауданы Березов жалпы білім беретін мектеп балабақшасын жаңа оқушыларын сауықтыру мақсатында 90 айының 12-сінен 27-сі аралығында 56 бала жаңа Теректі ауданында орналасқан Ақжайық шипажайында сауықтырылса, қазіргі таңда 3 мен 18 аралығында 79 оқушы сауықтырылуда. Сонымен қатар 5 мен 24 аралығында Алматы қаласында орналасқан Алатау шипажайында 10 бала сауықтырылуда. КПО «Биби» компаниясы экологиялық талаптарды қаншалықты бұзып отыр. Бұл мәселені анықтау үшін облыстық экология департаменті жоспардан тыс тексеріс жүргізуде. Ал Березов ауылы тұрғындарының жаппай улануына не себеп болғанын анықтау мақсатында жүргізілген сараптаманың нәтижесі 10 қаңтарда белгілі болуы тиіс. Эльмира Рахмешова, Айболат Жақыпбар, Александр Гравриев, ТДК 42, телеарнасы.